Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры жариялаған мәліметтерге сәйкес қазақстандықтардың зейнетақы жинақтары бір жыл ішінде 1,54 триллион теңгеге, яғни 11%-ға өсті. Ай сайын 2 миллионнан астам қазақстандық зейнеткерлер төлемдерімен қамтамасыз етілуде. Қазір жиынтық зейнетақы орташа мөлшері 120,798 теңгеді құрап отыр. 2 айда кірістілік көрсеткіші 3,2%-ті құрады. Бұл ретте ұлттық статистика бюросының деректеріне сәйкес инфляция деңгейі 18,1%-ді, ал азық түлік тауарларының бағасы бір жылда 20,5%-ға, азық түлік емес тауарлар 18,1%-ға және ақылы қызметтер 14,4%-ға өсті. Егер бұл көрсеткіштерді инфляция деңгейіне индексация жасасақ, онда ешқандай табыс жоқ екенін байқаймыз. Заңнама алушыларға зейнетақы жасына жеткен кезде инфляцияға дейінгі ескере отырып, нақты енгізілген жарналар мөлшерінде бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына зейнетақы жарналарының сақталуын қамтамасыз ететін мемлекет кепілдік береді. Сонымен қатар, егер бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры міндеттемелерін орындамаса, онда мемлекет өз бюджетінен өтейді. Бірақ бұл өтемақы мөлшері өте үлкен болуы мүмкін, және елдің бюджеті оны игере алмау тәуелділігі бар. Бүгінгі таңда бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қордың салымшылары 11 миллион астам қазақстандық болып табылады. Және дәл осы себепті қор салымшылары алдындағы өз міндеттерін орындауын жалғастыруда. Біздің ойымызша, әрбір қазақстандық қарттық жасқа келгенде лайықты зейнетақымен қамтамасыз етілу керек. Құрметті Алихан Асқанұлы, зейнетақы жинақтарының жай-күйі қандай? Кірістер мен инфляция арасындағы айырмашылықты азайту үшін үкімет қандай шаралар қолдануда?